достар, бүгін сәт өттің, бүгін сіздермен бірге үстелтінге жоғалып келген Гүлкентай. Я достар, айып етпеңіздер, себебі біз сабаққа бардық. Сабаққа барсақ бәріміз аспаннан түскендей отырмыз, потому что онлайн болған соң дұрыс оқи алмаған соң. Ал бүгін сіздермен бірге туалетке кек жасайтын боламыз. Ал мен оны алдын ала жасаған болатын, мен сіздерге түсіріп көрсетейін деп отырмын. Ол қазіргі таңда танымал кекстердің бірі. Күшті, мен алдында жасаған соң өзіме ұнады. Ал енді мен сіздермен рецепттермен, ингредиенттермен, тағы да басқа заттармен бөлсем, ал сіз маған подписаться етіп, осындай қызыл батырдан басып, пікір жазып, маған тіркеліңіздер. Ал мен сіздерге соны ішіне видео жасаймын. Кеттік, бастаймыз. В общем, мен кексім халінде тұрып бітті. Дәмін көрейін деп жатырмын. Достар, тағы да бір нәрсе айтайын, дәмді болған. Прям күшті. Енаға кетаған соң басылып қалған екен, но бәрі халінде тұру керек. Просто офигенно, достар. Сіздерге де ұсыныс беремін осыны жасауға. Осымен біздің кокосовый кексіміздің рецебі қалай жасалатыны аяқталды. Енді бар жоғым сау болыңыздар. Енді маған лайк басып, коммент жазып, ұнағанын білдіріп кетіңіздер. Егер тағы да осындай кулинарный заттар күтсеңіздер, мен әрине жасауға тырысамын. Бірақ келесі жолы видео кулинарлық дүнияға қатысты емес, яғни асүйге қатысты емес видео болады. Себебі сол. Әйтеуір мен демалыс күндері осыны жасағандықтан бүгін суббота, яғни сенбі. Сондықтан мен осы қалай айтса болады. Осы турецкий кекс жасағым келді. Мен алдыңғы жолғысында істегем, ол кезде дәмді шықты, енді осы кезде де дәмді шықты.
Ал енді сау болыңыздар.